Ассалаумалейкум, ардақтағайын эфирде бірінші қарағанда телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Шет ауданда сынамалы режимде кадоттық мыс өндіру зауыты жұмыс істей бастады. Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов Сарыарқа Коппер Процессинг жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде болып қайтты. Қарағандыдағы қайын тоғайды отап, автокөлік жолын салу мәселесі әлі талқылануда. Мердігер мекеме өтемақы ретінде жерасты жаяу жүргінші жолдар мен судан қорғау қоршауларын құрылыс жұмыстарын бастауды жоспарлап отыр. Облыстық аналар кеңесінің төрайымы ауысты. Қазақстан халқы ассамблеясы жанынан құрылған кеңесті енді демалыстағы подполковник Жанар Кенжеғалиева басқарады. Шет ауданында сынамалы режимде катодтық мыс өндіру зауыты жұмыс істей бастады. Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов Сарыарқа Коппер Процессинг жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде болып қайтты. Зауыттың құрылысы 2016 жылы басталған, жоба құны 14 миллиард теңгеден асады. Қазіргі таңда алғашқы дайын өнімнің сынақ партиясы алынған. Зауыт құрылысы облыс әкімдігінің және Қазақстан Республикасының инвестициялар және даму жөніндегі министрліктің белсенді қолдауымен жүргізілді. Компания Қарағанды облысының кәсіпкерлікті қолдау картасының субъектісі болып табылады. Соның арқасында оған салықтық жеңілдіктер жасалған. Сонымен қатар зор қолдауды компания қаржылық институттардан көрді. Зауыттың жобалауы мен құрылысы толығымен Караван Ресурсес тобына кіретін қазақстандық компаниялардың мамандарымен жүзеге асырылды. Бұл кәсіпорынның ерекшелігі болып табылады. Катодтық мысты өндіру енді шетелдік мамандардың қатысуынсыз жүзеге асырылады. 2016 жылы қазан айынан бастап біз сұйық металлургия технологиясымен мыс шығару жұмысын бастадық. 2016 жылы осы жерде геологиялық зерттеу жұмыстарын бастағанбыз. Сондықтан сол геологиялық жұмыспен қатар біз технологиясын іздеп осы екі жылдың ішінде заводты уже бітірдік. Қазір завод мыс шығарады. Өндіріс толығымен автоматтандырылған және де индустрия 4.0 бағдарламасының талаптарына сай келеді. Автоматтандыру Autotech Fin компаниясы жасап шығарған Proscon технологиялық процестерді басқару жүйесі негізіне құрылған. Қарағанды облысының әкіміне мыс кен орнын үгіті сұрыптау кешені, шоғырлы сілтісіздендіру учаскесі мен өндірістік ғимараттар, экстракция мен электролиз цехтері көрсетілді. Кәсіпорын қазірдің өзінде ірі халықаралық трейдерлердің бірі, Trafigura компаниясы мен өнімдерді экспорттау жөнінде ірі келісімшарт жасасқан екен. Цикл толығымен тұйықталған болып табылады, яғни экологиялық қауіпсіз. Бірінші экстракция цехіне түсетін ертінді 1 литрге 45 граммға дейін байытылады. Біз өндірістегі қауіпсіздікке үлкен назар аударамыз. Соңында біз екінші электролиз цехінен жіберілетін электролит аламыз. Технологиялар бойынша айтарым, дайын өнім, катодтық мыс алуға болатын минералды шикізатты металлургиялық қайта өңдеу толық цикл. Руда қоры 15-20 жылға жетеді. Бүгінгі таңда зауытта 550 адам жұмыс істейді. Негізгі еңбек күші жақын маңдағы аудандардың тұрғындары. Жұмыскерлер үшін барлық жағдайлар жасалған. Кәсіпорын базасында тұруға арналған 5 корпус, жеке асханасы бар. Компания қолданатын шоғырлы сілтісіздендіру, сұйықтықты экстракция, электролиз технологиясы құрамында мысы аз руданы өндеуге мүмкіндік береді. Сонымен қатар бұл тәсіл металлургия саласында ең экологиялық, қоршаған ортаға зиянды қалдықтарды аз шығаратын болып табылады. Әзірге зауыт сынамалы режимде іске қосылған, алайда жыл соңына дейін оны толық қуаттылығына шығару жоспарланып отыр. Жылу маусымына дайындық жұмыстарына 56 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсалды. Бұл туралы аппараттық жиында облыс әкімінің орынбасары Анатолий Шкарупа мәлімдеді. Аймақта жылу беру маусымына дайындық белгіленген кестеден озып келеді. Жоспарланғандай 65% болуы тиіс жылыту маусымына дайындық 66.8% құрап отыр. Жылыту жүйелерін жаңғырту, желілерді қалыпқа келтіру, қазандықтарды және электр стансаларындағы турбина жұмыстарын жөндеуге 56 миллиард теңгеден астам қаражат қарастырылған. Дегенмен де кей қала мен аудандарда белгіленген мерзімнен қалыс қалу бар. Облыс әкімінің орынбасары Анатолий Шкарупа қала мен аудан басшылықтарына облыстық басқармалармен бірлесе отырып жылыту маусымына дайындық жұмыстарын жылдамдату қажет екенін атап өтті.
Теміртау қаласы мен Қарқаралы ауданында инженерлік желілерді жөндеу жұмыстарының жоспарында қалыс қалу бар. Тұрғын үйлер мен әлеуметтік мәдени нысандарды дайындауға қатысты Қарағанды, Балқаш, Қаражал, Сәтбаев қалаларында және Ұлытау ауданында белгіленген мерзімен қалу байқалады. Қорытынды жасауға 2 ай уақыт қалды. Сондықтан қала мен аудан әкімдеріне барлық көзделген жоспарларды уақытында орындау үшін шаралар қолдануға жет. Сондай-ақ көмір өндіретін кәсіпорындарда да белсенді жұмыс жүргізілуде. Биылғы жылы тұрмыстық қажеттілікке арналған қатты оттының көлемі артуы күтілуде. Қазіргі уақытта көмір басқа өңірлерге жөнелтілуде. Бұл туралы облыс әкімі орынбасары Алмас Айдаров мәлімдеді. Сонымен қатар қала мен аудан әкімдеріне көмір сату нүктелерін 50%-дан кем болмайтында етіп толтыру қажеттігін тілге тиек етті. Ағымдағы жылы тұрмыстық қажеттіліктерге арналған көмір көбірек өндіріледі деп күтілуде. Бүгінгі таңда кәсіпорындарда көмір өндіру жоспарға сай жүргізіліп жатыр. Жұмыс істеп тұрған 34 нүктен тек 11 ғана 50%-дан астам толтырылған. Сәтбаев, Қаражал, Бұқаржау және Жаңарқа аудандарында орналасқан бекеттерде көмір сатып алу 1 қыркүйектен басталады. Шет, Абай, Қарқаралы аудандары мен Приозерск, Теміртау, Балқаш қалаларында әзірге тұйықтарды көмірмен толтыру 50%-дан аз болып тұр. Осы аудандар мен қалалардың әкімдеріне 15 тамызға дейін қоймаларды көмірмен толтыруды сұраймыз. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов көмірді басқа қалалар мен аудандарға жеткізу жұмыстары өткен жылдардағыдай қайталанбау үшін бақылауда ұстау керектігін айтты. Ажырқын Сесен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Қарағандыдағы қайын тоғайды отап, автокөлік жолын салу мәселесі әлі талқылануда. Облыстық әкімдікте аймақ басшысы Ерлан Қошановтың тапсырмасы бойынша Қазавтожол компаниясымен бірге экологтар, журналистер мен қоғам өкілдерінің қатысуымен баспасөз конференциясы өтті. Өтемақы ретінде мердігер мекеме жерасты жаяу жүргінші жолдары мен шудан қорғау қоршаулар құрылыс жұмыстарын бастауды жоспарлап отыр. Олардың сөзінше, қарағандылықтар бұрынғыдай емін-еркін демала алады. Бұдан басқа Қазавтожол ағаштар отырғызу мен орман шаруашылық жұмыстарын жүргізуге 30 миллионға жуық қаражат бөлмекші. Орталық пен оңтүстік шығыс дәлізі жолын салу үшін қаулап өскен қайынды алқапты қырқып тастауға жұртшылық қарсылық танытса да, шағымға қарамастан құрылыс жұмыстары жақында басталмақ. Жаңа жол Пришахтинскідегі қайынды алқаптың ортасын ойып салынуы тиіс. Жолды қайта қалпына келтіру кезінде 12 гектардан астам жер бөлу жоспарланып отыр. Олардың екеуі жасыл желекпен жабылған. Баспасөз конференцияда Қазавтожол өкілдері жол салудың басқа да тәсілдерін қарастырғандарын айтады. Бірақ бәрібір де орман алқаптары әсерін тигізетін көрінеді. Жолшылардың пікірінше, соңғы нұсқа қоршаған ортаға ең аз зиян келтіреді. Салынатын жолдың барлық нұсқалары нормативтік техникалық ережелерге сай ойластырылған болатын. Олардың барлығы да орман қоры жерлерін басып өтетін. Соңғы нұсқа ең оңтайлы шешім болды. Оның орман қорына тигізетін зияны азырақ. Сондай Қазавтожол компаниясы келтірілген зиянды өтеуді де жоспарлап отыр. Ағаштар отырғызу мен орман шаруашылық жұмыстарын жүргізуге 30 миллионға жуық қаражат бөлмекші. Өтемақы ретінде кәсіпорын басшылығы жерасты жаяу жүргінші жолдары мен шудан қорғау қоршаулар құрылыс жұмыстарын бастауды жоспарлап отыр. Олардың сөзінше, қарағандылықтар бұрынғыдай емін-еркін демала алады. Одан бөлек біз компания басшылығымен бірігіп қосымша қаржы жағын ойластырдық. Бөлінген қаражатқа жаяу жүргінші жолы мен шудан қорғайтын дуал орнатамыз. Яғни адамдар бұрынғыдай демала алады. Қазавтожол кәсіпорны өтемақы ретінде қабылдайтын шараларына қарамастан жұртшылық әлі күнге дейін наразылық білдіруде. Олар аймақтағы жасыл желектердің аздығын алаңдайды. Бұл жағдаймен табиғи ресурстар және табиғатты пайдалануды жоспарлау басқармасының жетекшісі Руслан Түлепбаев та келіседі. Қазіргі кезде облыстағы мемлекеттік орман қоры 614 мың гектарды құрайды. Бұл дегеніміз барлық территорияның небәрі 0,136%. Тіпті жасыл желектердің аздығы жол құрылыс жұмыстарын бастауға еш әсер етпейді. Бекітілген нұсқаға сәйкес жаңа жол қайынды алқаптың ортасымен өтеді. Тұрғындар жолдың маңыздылығы мен қажеттілігін жоққа шығармайды. Тек өздерінің сүйікті демалыс орындарынан айырылып қаламыз деп қамығады. Ажырқын Сесен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың 3 ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды.
бірақ хан мен ханым таң ғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Биыл республика көлемінде Қазақтың көмеке әулиесі аңыз тұлға Бұқар Жырау Қалқаманұлының 350 жылдығы аталып өтуде. Мемлекет қайраткерінің мерейтойына арналған мәдени, ғылыми және спорттық шаралар жыл басынан бері өткізіліп келеді. Ал басты мерекелік шара Бұқар Жырау ауданында 18 тамыз күні бастау алады. Бұқар Жырау мерейтойын ресми ашылу салтанаты тарихи тұлғаның ескерткішіне гүл шоқтарын қою рәсімімен және баба рухына тағзым атты мерекелік бағдарламамен басталады. Дала сахнасында Сәкен Сейфуллин атындағы Қарағанды облыстық қазақ драма театры Бұқар Жыраудың өмірін көрсететін Күміс көмей әулие театрландырылған қойылымын көрсетеді. Аталмыш ауқымды іс-шара Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласы аясында ұйымдастырылып отыр. Мерекелік бағдарламада сонымен қатар ұлттық спорт түрлерінен жарыстар және облысының шығармашылық ұжымдары мен Қазақстанда және шетел эстрада жұлдыздарының қатысуымен концерттік бағдарламаға жалғасады. Бүгінгі таңда бабамыздың тойын ойдағыдай атқару үшін арнайы қор құрылып, ұйымдастыру комиссиясы соңғы дайындықтарын пысықтауда. Корнеевка деген жер бар. Баянауылға бара жатқанда жолда. Сол Корнеевканың бабайға бұрылатын жерінен қазір орын беріп отыр. Бұған әрбір аталар өздері кигіз үй тікпекші. Баянауыл төңірегінен 30 үй кигіз үй тігілеттегі біздің осы Қарағанды облысынан қалған үйлер тігілет. Бәрлігі жиналып, қазір халық әр жерде жаңағы ұйымдастырылып жатыр. Бұқар Жырау Қалқаманұлы, жыршы жырау, тарихи тақырыптардың көптеген аңыз әңгімелерінің авторы. 18-ші ғасырда қазақ поэзиясының дамуына аса маңызды үлес қосқан қазақ әдебиетінің ең көрнекті өкілдерінің бірі. Бұқар Жыраудың шығармалары философиялық, ғибраттық толғау түрінде құрылған. Олар бейнелі суреттерге бай, ұлттық бояуға қанық, көркемдігі кемел. Жырау халықтың дәстүрлі ауыз әдебиетінің үлгілерін шебер пайдалана білген. Бұқар Жыраудың әрбір соғысқа кетіп бара жатқанда, шайқасқа аттанып бара жатқанда Абылай Бұқар Жыраудан кәдімгідей осының жолын бола ма, болмай ма, менікі дұрыс па, бұрыс па дейтінді сұрап отырды. Бұқар Жырау мүмкіндігінше айтып отырды. Тіпті сен мынамен соғыс, мынамен соғыс па дейтінді, әй, орыспенен соғыс па дейтінді, айтып отырғанның өзі бір болашақты болжап беру үшін де кәдімгідей Бұқар. Бұқарда түс жоруы бар, Бұқардың келешекте жаңағындай келешек уақыт не болатындығын болжауы бар. Осы жағынан келген кезде рухани дүниенің бәрін Бұқардан табатынымыз сөзсіз. Бұқар Жырау шығармашылығының басты тақырыбы халқына, отанына деген ыстық махаббаты. Ол отанды сүюге, бір орталыққа бағынған іргелі ел болуға үндейді. Әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры және атамекен бизнес жаттықтырушылары кәсіпкерлермен кездесті. Жиында міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесін енгізу мәселелері талқыланды. Бизнес иелеріне саладағы өзгерістер жайлы егжей-тегжейлі түсіндірілді. Міндетті медициналық сақтандыру 2017 жылы Қазақстанда басты енгізулердің бірі болды. Бұл жүйе іске асса, сала мамандары өзімен бірге орасан зор өзгерістерді әкелетіне сенімді. Бірақ бұған адамдардың көбі күмәнмен қарайды, сондықтан әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының Қарағанды облысындағы филиалы кәсіпкерлер палатасымен бірлесіп, түсіндіру жұмыстарын өткізуді қолға алды. Арасында сенің кремейтін адамдарда да болады. Енді жаңа жүйе енгізілгенде осындай пікірлер туындауы ол қалыпты жағдай болып саналады. Негізінше өз ойым осы медициналық қызметтер көрсету саласында біздің Қазақстан Республикасында осындай жүйенің енгізілуі өте тиімді, өте актуалды деп есептеймін. Осымен үшінші рет өткізіліп отырған түсіндіру жиынында әлеуметтік медициналық сақтандыру заңнамасындағы соңғы өзгерістері туралы айтылды. Бұдан басқа жұмыс берушілердің құқықтары мен міндеттеріне тоқталды. Аталмыш тренинг тек кәсіптерін енді бастап жатқан заңды тұлғалар үшін ұйымдастырылуда. Басты мақсат 2020 жылдың қаңтар айының бірінен бастап жүзеге асырылуы тиіс жобаны барынша түсіндіру. Бұл кәсіпкерлер үшін де қолайлы жиын. Оларды қызықтырған басқа да сұрақтарды талқылаймыз. Салық, бухгалтерия есептері бойынша да мәселелер айтылады. Кездесуден пайдалы мағлұматтарды алғандарын жас кәсіпкерлер де айтады.
кәсіпкерлікті бастау ретінде бүгін келіп отырмын. Жақсы мәліметтер алып жатырмыз. Енді идеядан табысқа деген ұстанымым бар. Айта кету керек, әзірге әлеуметтік сақтандыру қорына төленетін жарналар уақытша тоқтатылды. 2020 жылдың басынан бастап жүйе жүзеге асса, заңды тұлғалардан 2% жеке кәсіпкерлер үшін әлеуметтік медициналық сақтандыру қорына төленетін жарнаның көлемі 1.5%-ді құрайтын болады. Мейрамгүл Салқынбаева, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыстық аналар кенесінің төрайымы ауысты. Қазақстан халқы ассамблеясы жанынан құрылған кенесті енді демалыстағы подполковник Жанар Кенжеғалиева басқарады. Бұдан бөлек жиын барысында аналар кенесі қызметіне қатысты маңызды сұрақтар талқыланды. Ана мен бала мәселесін көтеріп, нәзік жандылардың әлеуетін назардан тыс қалдырмайтын кеңес 2016 жылы құрылған болатын. Биліктегі белсенді аналар көшін бұған дейін Деспина Касабиди бастап келген. Ол бүгінде облысты Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасын орынбасар болып тағайындалды. Осыған сәйкес кеңес мүшелері бір ауыздан келісіп Жанар Бейсенбек қызын сайлады. Жанар Кенжеғалиева педагог, көп жылдардан бері заң саласына қызмет жасаған, қазір демалыстағы подполковник. Тізгінді қолына алған төрайым кенестің алдағы жұмыстарын жауапкершілікпен атқаратын жеткізді. Өзімде үлкен жауапкершілікті сезініп тұрмын, өйткені бұл жұмыс өте ауыр. Барлық қазіргі кезде елімізде жаңа мәселелер өте көп, әсіресе отбасы жайында балалардың жетімдігі, бұлардың барлығы әрине отбасынан басталады, сондықтан да бұл жұмысқа өзім жаңағы аналар кеңесінің мүшелерімен бірлесіп атқарамыз деген ойдамын. Сондай-ақ жиынға Қарқаралы ауданы Қоянды ауылының тұрғыны Нұрлан Айтмұхаметұлы шақыртылған. Ол балалар үйін, шағын балабақша мен спорт алаңын салған. Сонымен қатар өз туған балаларынан бөлек тағы 4 бала асырап алғаны да белгілі. Ұйым қызметкерлері кәсіпкердің игісіне алғыстарын білдіріп, әр уақытта екі жақтан да қолдау болу тиіс екендерін жеткізді. 2016 жылы балалар үйін салған болатынмын. Құрылыс жұмыстары бір жылда аяқталды. Мәселе ата-аналар тарапынан болды, яғни ешкім келіспеді. Бірақ қазіргі уақытта қамқорлыққа алған балалар бар. Алдағы уақытта тағы аламыз деген ойдамын. Ұйым тек жағдайы төмен отбасыларындағы балаларға ғана емес, сондай-ақ тіркеуде тұрған жасөспірімдер, мүгедек жандар мен соғыс ардагерлеріне қол ұшын беріп, қамқорлық жасап келеді. Осы уақыт ішінде кеңес аясында бірқатар қоғамдық іс-шаралар өткізілді. Олардың арасында Ақ орамал, келіндер мектебі және ақсақалдар алқасы акциялары бар. Айжарқын Сисен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақ тағайын, бүгінгі арнамызға келіптікін ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегі де жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.